Жылқының денесіндегі әрбір витамин қазақтың денесінен табылады. Біз әрбір ұлтты сипаттаған кезде де, көршілерімізді сипаттаған кезде де белгілі бір жан жануармен сипаттаймыз. Ал сол жылқы мінез халыққа анау батыста азаматтық қоғам қалыптасып қойған, әйтпесе бір ғылым техникаға қалыптасып қойған қоғамның педагогтарының жасаған, психологтарының жасаған дүниесін айнытпай әкеп, ұлттық иісті сіңірмен әкеп реформа жүзінде қолданамыз. Содан кейін біздің ешқандай реформамыздың нәтижесі шықпайды. Сіз қарапайым деңгейде Ержан мен Сержанның үйіндегі психология мен Андрейдің үйіндегі психология екі басқа. Бірақ біз Андрейдің үйіндегі психологияны Ержан мен Сержанның үйіне әкеп қолдандық. Педагогикасын әкеп қолдандық. Біз бағанағы алаштықтар қалыптастырып кеткен, Мағжан қалыптастырған жазып кеткен педагогиканы бүгінгі кешегі 10 министрден, осыған дейінгі тәуелсіздіктен бергі 10 қанша министрден бүгінгі Қатардағы балабақшаның мұғалымына дейін сол Мағжанның педагогикасын оқыған адам барына мен күмәнмен қарайды. Бүгінгі психологтарға қоғам неге күле қарайды? Психолог деген бір ажуаның кейіпкері ғой бізде. Кез келген театр ажуалайды психологты. Неге? Өйткені ол қазақ үшін ажуалы. Өйткені ол қазақтың психологиясы емес, оның басындағы психология. Кез келген біздің психологтардың Жүсіпбектің психология кітабын оқығанына күмәнім бар. Бірақ олар қазақтың психологиясын зерттегісі келеді де, қазақтың баласымен айналысқысы келеді. Ол айналыса алмайды. Сондықтан не? Бізде бүгін субсидит көп. Сондықтан не? Бізде бүгін өзін өзі қол жұмсайтын бала көп. Неге? Бізде оның қазақтың баласының басындағы психологиясын жете түсінетін педагог пен психолог жоқ.